Бизнес үшін мемлекет тарапынан ынталандырудың 20-ға жуық түрі қолжетімді болмақ. Бүгін мәжілісте өнеркәсіптік саясатқа қатысты құжат бірінші оқылымда мақұлданды. Заң жобасындағы жаңалықтардың бірі мемлекеттен көмек алатын кәсіпорындар үшін қарсы міндеттемелерді белгілеу, яғни кәсіпорын жүктелген міндеттемелерді орындамаған жағдайда ережеге сәйкес бюджет қаражатын қайтаруы тиіс. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин мемлекеттік қолдау шараларын алу кезінде бизнеске мүмкін емес міндеттемелерді жүктемеуге және кәсіпкерлерге талапты қатаңдатпауға шақырды. Как предпринимателю планировать? Мемлекеттен қолдау күткен кәсіпкер өз бизнесін қалай жоспарлайды, ол өзінен не талап етілетін білмейді ғой. Осы заң жобасының үкіметтік нұсқасында да анық көрсетіліп тұр. Кәсіпкер қатаң талаптан құтылу үшін шенеуніктің алдына барып өтініш жасауына тура келеді. Әр қарай түсінікті, шенеунікке ешқандай бақылаусыз шешім қабылдауға мүмкіндік бер, бірден сыбайластық құқық бұзушылыққа жол ашады. Сондықтан бұл норманы үкіметтік нұсқа бойынша қалдыруға болмайды.